Армысыздар, редактаған эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Атышулы Бесованың орнына бой көтерген шапағат тұрғын кешенінде тағы шу шықты. Қарағандыда кейінгі жылдары көп қабатты тұрғын үйлерде балкон құлап кетуінің бірнеше оқиғасы тіркелген. Қаламыздағы көгілдір тоған ықшамаудан жолында нөмір 134-ші автобус жүргізушісі 56 жастағы әйелді қағып кетті. Атышулы Бесованың орнына бой көтерген шапағат тұрғын үй кешенінде тағы шу шықты. Құрылысы жақында ғана біткен су жаңа үйдің шатыры бірінші ақ жауынға шыдас бермеді. 12-ші қабаттан төмен қарай аққан су пәтердің барлығын шайып өтіп, жертөлені толтырған. Осы күндері сумен алысып әуреге түскен тұрғындар мемлекеттің жарылқағаны осы ма деп ашынады. Тіпті жай күндердің өзінде ауыз су берілмей, жарықтың жиі сөнетіні де тұрғындарды әбден титықтатқан. Сонымен қатар батпаға бетіне шығып жатқан ауланы ретке келтіруді айтып та жақтар талыпты. Ендігі мына масқарадан соң өркениеттен ада қалған жұрт кімге шағым айтарын білмей дал болып отыр. Замкнуть и все, и убьет человека. Мына дабыл белгісі соңғы күндері тынымсыз ойнап тұратындықтан үйдегілерден ұйқы қашқан. Сыз тартқан қабырғалардағы электр желілеріне жақындаудың өзі қорқынышты. Себебі су жүрген қабырғалар сыр бергесін, апатты жағдайды автомат талмастан жариялай береді. Үйде отырып ағын суға кенелген тұрғындар тасқын жүріп өткендегі күйді бастан кешіп, едендегі суды шелектеп тасып жанталасыпты. В таком случае просто вот убить может. То, что вот это замыкание произойдет, просто дотронешься до этого металла или... Шатырдағы су ағарлардан шекенген жаңбыр суы барлық қабаттан өтіп жертөлеге бірақ тоқтайды екен. Төбе қабырға еден, үйдің іші айнала су болғандықтан тоқ тартама деп бір қорықса, жас бала қариялардың денсаулығына да қауіп төндіруде. Төбеден ағып дәлізге толған суды бөлмелерге кіріп кетпес үшін үйдегілер таңғы төртте тұрып жинап алған. Су деген 12-ші этаждан 1-ші этажға текше ағып жатыр. Подъезде су, қане, арғашанда су болады, подвалда су. Әйтеуір бір кештен шықпайсың, но тұруға да өте не қолайсыз. Түнде тұрып, бүгін сағат 4-тен тұрып суды бірінші ырт. Жертөлеге түсіп жылу су құбырларын көру істен шықса бұрандасын бұрап жөндеу мүмкін емес. Оның іші шағын көлшікке айналған. Халқымызда жаңбыр жауса ырыс десе тұрғындар жауынның атын атаудан қорқады. Кейде 3-4 күнге электр энергиясы ажыратылады. Қараған жарық ол күндердің ақысын жоғалған энергияны төлемесе желіні қиып кетеді екен. Үйді салып жатқан құрылысшылардың өзі әкімшілік жылдан бітіруге тапсырма бергендіктен асығыс қалай болса солай салынғанын мойындаған. Наш микрорайон просит, чтобы нам сделали дороги, чтобы нас благоустроили, чтобы у нас ливневка была, чтобы мы не затопили наши квартиры. Нам сверхъестественно ничего не надо. Нам элементарно, чтобы мы жили спокойно. Атышулы Бесованың аты өшіріліп, тұрғын үй құрылыс кешені шапағат деп аталғанымен, тұрғындар мемлекеттің шапағатына кенеле алмай отыр. Зейнеткер Кенші Амантай Барлықбаев бұл ауданда Бесова кезінен бері тұрып келеді. Өткен көктемде немересі соңғы қоңыраудан келе жатып, есік алдындағы батпаққа мойнына дейін кіріп кеткен. Аяғынан әзер тұратын қарт жүріп барса, өзі батып кететіндіктен жерге жатып домалап барып, баласын әупірімдеп шұңқырдан шығарып алған. Дәл осы мен тұрған жерде мына күйген мына складтың жанында мына жолдың барлығы батпақ. Сол батпаққа бала байқамай түсіп кетіп мойнынан ғана тұр екен. Қызым шыңғырып тұр. Содан мен домалап, мен басам мен де өлемін. Домалап, қызымды әзір құтқарып алдым. Екеумізді қара домалақ болып, күллі киімдерің жарты шығады, аяқ киімі қатып, содан үйге келдік. Папа, бұл жерден кетейік деп бала жылай береді. Қазір мен үйді қашып, міне қаңғырып жүр. Бір жолдастарымның, подругаларымның бірінің үйлерінде қаңғырып жүр. Мен ғана осы үйде отырамын. Мына жуырда мына күйгенде мені жігіттер мына көрістіріп құтқарып алды. Бұны осы үйдің міне проблемасы бітпейді. Қалалық құрылыс бөліміндегілер қазірде кеткен қателіктер бойынша жұмыстар жүргізуде. Шатыр төбесіндегі және жертөледегі сулар тазаланған. Отан компаниясы жұмысын аяқтамай тастап кеткен үшін ісі сотқа жіберіліп, олардан бітпеген жұмыстардың ақысы мен айыппұл өндіріліп алынады. Тұрғындар салынып бітпеген үйлерге әкімшіліктің рұқсатынсыз кіріп алған. Сондықтан кешендегі жұрт жарыққа да екі есе төлеуде. Ал отан компаниясынан бітпеген жұмыстардың құны мен айыппұл өндіріліп, қалған жұмыстар сол сомаға жүргізілмек. Орындалмаған мәселелерді жөндеп ретіне келтіріп, осы үйлерді жаңағы комиссияға тапсырып, елге тиісті қағаздарын беріп, тұрғындарға осындай мақсат қойып отырмын. Жылдың аяғына дейін мердігерлер үй құрылыстарын аяқтауы тиіс. Шапағат құрылыс кешеніне 1 миллиард 500 миллион теңге бөлінген. 12 қабатты бір үйдің құны 400 миллион теңге тұрады екен.
40 миллион тенге абаттандыруға тағы берілмек. Ал Бесоба үйлерінің құлауына себеп болған жерасты сулары арнайы құрылғылармен сорылып алынады. Халықтың жайлы үйлерге қолымыз жетсе деген арман уақыт көрсетпек. Жаңабек Наров, Нұрсұлтан Исаев, Айдын Жаққан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағандыда кейінгі жылдары көп қабатты тұрғын үйлерде балкон құлап кетуінің бірнеше оқиғасы тіркелген. Майқұдықтағы бір тұрғын үйдің өзінде тек соңғы 3 жыл ішінде осымен 6 балкон қираған көрінеді. Бірақ жергілікті билік жекенің меншігіндегі балконның жағдайына бас ауыртқылары жоқ. Құласа адам өміріне қауіп тудыратын білсе де, төтенше жағдайлар басқармасы да әрекет ету түгілі апатты балкондар жайлы есеп жүргізбейтінде болып шықты. Балкондары қақырап тұрған жұрт болса, арыз айтып табалдырығын тоздырған мекемеміз қалмады деп налый. Осыдан тура бір жыл бұрын ғана қаланың қақ ортасындағы мына үйдегі балкон опырылып түсті. Айтып келмейтін апат балконда тұрған екі адамның өмірін жалмаған еді. Сол кезде адам өліміне себеп болған қылтима туралы әкімдіктегілер тек пәтер иесін жазғырумен ғана шектелген болатын. Ал Бирюзова көшесіндегі іргетасы 1960 жылдары қаланған мына 5 қабатты тұрғын үйдің жөндеу көрмегеніне де көп болған. Әсіресе күннен күнге сыр беріп жатқан балкондардың жағдайы мәз емес. Қылтималардың цемент тастары үгітіліп, жақтаулары да құлауға дейін жеткен. Екі балкон бірдей түсіп, бір балкон, екінші балкон түсіп, үшінші балконға түсіп, сатыр түсіп, кісі алған жаман болды мына жерде. Осы төбемізге қарап, астымызға қарап шығамыз. Кісі болмаса жайлап шығамыз. Енді қорқынышты, көріп тұрсыз, балконда түгі жоқ. Көп қабатты үйдің тұрғындары 5 жылдан бері жауапты деген орындардан көмек сұрап, ғимаратқа жөндеу жұмыстарының керектігін айтқан, бірақ оларға құлақ асқан тірі жан табылмаған көрінеді. Ол барып, не обращай кеткен мен ешқандай білмеймін. Әкіметтен келеді, жәрдем береді деген ешкімге бір жәрдем беріп жатқан жоқ. Балкондары апатты үйге төбе көрсетпеген шенеуніктер тұрғындардың жайына бас ауыртып балтырсыздатпаймыз дейді. Мардымды түсінік беруді де көп көрген аудан басшылығы жекенің меншігіндегі мәселеге араласпайтындарын жеткізді. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жаққан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы көгілдір тоған ықшам ауданы жолында нөмірі 134-ші автобус жүргізушісі 56 жастағы әйелді қағып кетті. Нөмірі 3-ші автопаркіне қарасты тасымалдаушы көлік қызметкерлерінің айтуынша, егде әйел өтуге рұқсат етілмеген жерден жүгіріп өтпек болған. Тіпті ішімдік ішіп алған дейді мекеме басшылары. Оқыс оқиғасы кеше болған. Майқұдықтағы Мамыраев көшесінде жолдан өтпек болған азаматшаны автобус қағып кеткен. Қатты соққыдан түрлі ауыр жарақат алған ол облыстық медицина орталығының жансақтау бөліміне жеткізілген. Қазіргі уақытта дәрігерлер өмір мен өлім арасында жатқан әйелді құтқарып қалуға арпалысып жатқан көрінеді. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галтек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Ақтоғай ауданындағы шаруа қожалығынан құлдықтан жүкті күйінде қашқан Елена Сычева қаладағы перзентханада аман-есен босанды.
Бір жыл басына әңгір таяқ ойнатқан қожайындарынан ол ағымдағы жылдың қаңтарында қашып шыққан еді. Жан жаққа шағымданған әйелдің еш дәлелі болмай, іс сөз бұйдаға салынып келеді. Енді Елена Сычева аянышты білмейтін ескі қожайындары өбегіне зиян келтіреме деп қорқады. Саран қаласының тұрғыны Елена Сычева жасынан тағдырдың тауқыметін көріп келем дейді. Жоқшылық одан қалса темір тордың өмірімен де таныс. Тұрмысқа шыға сала жолда сөліп, кейін баспанасынан да айырылыпты. Ал әр жердегі қара жұмыстан тапқан табысы шайлығына да жетпегенін айтады. Қаражатқа мұқтаж әйел құрбысының үйінде жұмыс ұсынған Ерғали деген кісімен танысқан көрінеді. Ну, зашла к одной знакомой, у неё сидел. Құрбы қызымның үйіне барғанымда ол жерде Ерғалы деген адаммен таныстым. Ол мені өз ауылына жұмысқа шақырды. Көктемге дейін жұмыс жасап, ақша жинауды шештім. Ертесіне екілер шамасында жолға шықтым. Көліктен түскенімде айдалада жалғыз ғана үй. Сол уақытта жүрегімде қорқыныш болған, бірақ еш жамандық жасайды деп ойламаппын. Алғашында Еленаның тамағы, жатар орны, жұмысы бәрі көңілін толтырғанымен, артынша қожайындары қысымдық көрсете бастаған. Пришла весна, просила домой. Көктем келгенде Саранға қайтқым келетін айтқам, бірақ бізді олар жіберген жоқ. Ұрып, соғып, міне, көзіме зақым келді. Тіпті зорлап, қорлай бастады. Содан мен ол жақтан қаңтар айының 20-сында қаштым. Елена аяғының ауыр екенін қалаға келгенде бірақ білген, дегенмен құлдықта жүргенде көтерген сәбидің аман есен толуына Қайсар қоғамдық қорының өкілдері көмектескен көрінеді. На данный момент біз жапа шегуші әйелді интернет арқылы білдік, содан прокуратура арыздандық. Қозғалған іс әлі де жабылған жоқ. Елена өмірін тізгіндегенше әзірге кішкентай Рита балалар үйінде қалады. Қолдан келер көмекті аямаймыз. Жалғыз бастана енді әділдік орнап, өзімен құлдықта болған адамдарда қайтса деген тілекте. Айтуынша Ақтоғайдағы қамауда болған үйінде 6 жылдан бері қала көрмеген азаматтар қожайындарының ұрып соғуына көніп келеді екен. Гүлназ Мейірханқызы, Гауһар Абдрахманова, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Есірткінің әсерімен жүрдеген күдікпен Қарағандыдан ұшаққа жіберілмеген Слава әншісі ақыры қарағандылық бизнесменді сотқа бергелі жатыр. Өткен әуежайда борсеріктермен сөзге келіп, өзін дүрек ұстаған оған сол жерде болған қарсы қарағандылық кәсіпкер Олег Сундуковский арыз түсірген екен. Металлургтер күніне Теміртауда концерт берген Ресейдің танымал әншісін әуежай қызметкерлері ұшақ бортына өткізбей медициналық сараптамаға жіберген еді. Айтуларынша өзін дүрек ұстап, борсеріктермен сөзге келген ресейлік жұлдыз есірткі қолданғандай күдік туғызыпты. Наркологиялық диспансерінде 4 сағат бойы тексерілген Славаның ағзасында ішімдіктің бар екені анықталған, бірақ әнші есірткі емес, ішімдіктен ауыз тиген жасырмайды. Енді Слава тәртіп бұзды деп әуежайда өзіне қарсы арыз жазған қарағандылық бизнесмен Олег Сундуковскийді жауапкершілікке тартамын деп отыр. Балқаш қаласында медиация өте төмен деңгейде. Арызданушы тараптарды келісімге шақыратын, басты тетік болып саналатын медиаторлар қызметінің сапасы облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаровтың Балқаш өңірі тұрғындарымен өткен кездесуінде белгілі болды. Сонымен қатар көше сақтығы үшін орнатылған бейнебақылау таспаларының жай күйі мен нәтижесі талқыланды. Балқаш қаласында орнатылып жатқан бейнебақылау таспалары арқылы соңғы жылда 1500 ірілі ұсақты қылмыстығы дәлелденіп, 24 кісі өлім анықталған. Осы уақытқа дейін 200-ге жуық бейнебақылау таспалары орнатылса, жыл соңына дейін олардың саны 300-ге жетпек. Тіпті әкімшілік айыппұл төлемі де артып, 23 миллионды құраған. Медиация саласының құрыштау деңгейі төмендігі сөз болды. Қала тұрғындары үшін қуанышты жағдай, 2017 жылы жедел әрекет ету орталығы ашылатын болды. Медиация институтының маңыздылығын жақсы білесіздер. Сондықтан да медиаторлардың жұмысын арттыруда алға қойған жөн. Жедел әрекет ету орталығы Балқаш өңірінде 2017 жылы ашылмақ. Осы өңірдегі құқық қорғау қызметкерлері халықпен бірлесе жұмыс істесе, көптеген істердің беті ашыларына сенімім мол. Бейнебақылау таспаларының да саны жыл сайын арту үстінде. Мергенбай Жаппаровтың халықпен кездесу барысында көптеген ардагер, ақ жеңділер де қатысты. Өткен ғасырдағы құқық қорғау саласымен жаңа замандағы озық технологияға қол жеткізудің айырмашылығы мен жетістіктерін сөз қылды. Өмірлері қыл үстінде жүретін тәртіп сақшыларының атқарып жатқан қызметіне көңілдері толған тұрғындар аймағымыздың бас полицейіне алғыстарын білдірді. Бірден жаңағы аталған адрес бойынша тексеріс жүргізіп, мәселені зерттеп, бізге өте тез арада нақты жауаптарын беріп жатады. Немесе бақылау қажет болса, бақылауға жатады. Сол жағы бізді өте қатты қуантады. Ал енді жалпы басқа тараптарын өзімізде міне естіп біліп жатырсыз.
осы Балқаш қаласының ішкі істер бөлімінің жұмыстарын осылай болынды нәтижелі болып жатқанына қуаныштымыз. Осындай сәттілікті әрі қарай тілейміз. Және бұл жетістіктерінде сіздің де үлкен үлесіңіз бар екенін білеміз. Сол үшін сізге рахмет айтамыз. Генерал-майор Мергенбай Жаппаровпен кездесуге келген халық көкелерінде жүрген сауалдарын жеткізіп, мардымды жауаптарын алды. Аталмыш өңірде бейне бақылау таспаларының саны да артып, қоғам арасындағы тәртіп тек күшеймек. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2013 жылдың 8 тамызынан қызметін бастаған кеңес беру орталығы кәсібін енді бастап жатқан 750-ден астам жас маманға еңбекке орналасуға атсалысты. Бүгінде өз болашағына бейжай қарамайтын 8 азамат қалалық мәслихат депутаттарынан кеңес алып, біраз ақпарат жинағандарын мәлімдейді. Қызметін бастағына бір жыл болған орталық бірқатар жас маманды жұмысқа орналастырып, тағы біразын баспанамен қамтамасыз еткен. Бүгінде кеңес беру орталығын қабылдауына 8 адам жазылып, өздеріне керек ақпаратқа ие болды. Сонымен бірге кәсібін дөңгелетіп, өз ісін бастағысы келетіндер де бұл орталықтың кеңесіне жүгінетін көрінеді. Бүгінгі таңда жастардың арасында мәселелер жоқ деп айту өте қиын, мәселелер бар, бірақ үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан барынша мүмкіндіктер, жағдайлар жасалынып жатыр. Бүгінгі біздің кеңес орталығымызда соны айғақ деп айтуға болады, бірақ енді жастарға келіп, қоғамға келіп, біз керемет бәрін жұмысқа бүгін тұрғызып жібереміз, ертең үйлерінде алып береміз деп ешкімге ештеңе деп айта алмаймыз. Бүгінгі жастарға кеңес беру орталығының қабылдауына келген жас мамандардың бірі Қарағанды мемлекеттік университетінің түлегі Келгенбек Жомарт. Ол биология мұғалімі мамандығын тәмамдап, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша осы орталықтың көмегіне жүгінген азамат өзіне керек мағлұматтарды жинағанын атап өтті. Жас отан жастар партиясына келген себебім дипломмен ауылға туралы бағдарлама барын естіп, осы бағдарламамен жұмысқа орналасқым келеді. Яғни бұл жерде көптеген ақпараттар берді. Көптеген жеңілдіктер бар, барғанда 25% жалақымызды көтереді, және де үй жағын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар әр ай сайын қалалық мәслихаттың депутаттары да кеңес беру орталығының қабылдауына қатысып, жас мамандарға көмегін тигізеді. Бұл орталықтан кеңес алам деушілерге орталық базар ғимаратының 2-ші қабатында қабылдауға жазылуға болады. Талғат Қалиұлы, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше қайын.